Бас санитар дәрігерінің кезекті жаңа қаулысына өзгеріс енгізілді. Бұл жолы екпе алмағандарға шектеу шарасы жеңілдеп отыр. Енді көк мәртебесіне ие азаматтарға осыған дейін олар үшін есігі жабық болған нысандарға кіруге рұқсат берілді. Сондай-ақ ашық жобасы аясында сары мәртебе ұғымы алынып тасталды. Ал ашық жобасына қатысатын нысандардың жұмыс уақыты шектелмейді. Шектеу шаралары алынып тасталды дегенмен, жалпы нысандар санитарлық талаптар бар, со салаптар, санитарлық талаптарды сақтау керек. Оның ішінде бекітілген нысандар алгоритмдер бар. Алгоритм нысандар бір деңгей, бір талап қойылды. Ашық жобасына қатысатын нысандарға қазір жасыл және көк мәртебесі бар тұлғалар шектеусіз кіруге мүмкіншіліктері бар. Енді екінші маңызды өзгерістің бірі, маңызды өзгеріс ол нысандарға ашық жобасына қызыл мен сары мәртебесі бар тұлғалар алғашқыда кіруге тыйым салынған болатын. Қазір сары мәртебесі бар деген ұғым алынып тасталды. Сол себептен тек қызыл мәртебесі бар тұлғаларға тыйым салынған. Бұдан былай коронавируспен ауырғандармен байланыста болған адамдар үй карантиніне оқшауланбайды. Тіпті оларға COVID-19-ға зертханалық тексеру де жүргізілмейді. Ал үй карантиніне жабылған оқушылар 10 күннен соң ПТР тест тапсыруға міндетті емес. Тәлімгерден дәрігердің медициналық қорытындысы да талап етілмейді. Оқшаулану уақыты аяқталған соң оқушы сабаққа жіберіледі. Айта кетсек, шаһарда сыныпты карантинге жабу жүйесіне де бірқатар өзгеріс енген. Мынау орта білім және беру ұйымдарында, колледждерде және жоғары оқу орындарында карантин енгізудің сараланған әдісі қолданатын болды. То есть, мысалы үшін бұрын бір сыныпта бір оқушы ауырса карантин қоя беретін еді, естеріңізде ме? Енді бір сыныпта 30%-дан асатын жағдай тіркелетін болса, ол сыныпқа карантин қойылады. Дәл солай ауысымда, бірінші ауысымда немесе екінші ауысымда ауырған баланың саны 30%-ден жоғары болатын болса, ол жерге карантин қойылады. Ал колледж бен жоғары оқу орындарында да поток деп айтады, ағымда 30%-дан жоғары тіркелген жағдай болатын болса, жаңағы карантин ережелеріне карантин қойылады. Карантин талаптары жеңілдетілгенімен бетперделі режимді сақтау баршаға міндет дейді мамандар. Қазір қала бойынша 40 мобильді топ түсіндірме жұмысын жалғастырып жатыр. Жыл басынан бері олар 2297 нысанды тексеріп, 26 ережені бұзу фактісін анықтаған. Салдарынан карантин талаптарын елемегендер 2 миллион теңгеден астам көлемінде айыппұл арқалаған.